Бағдарлама облыстық клиникалық аурухананың қолдауымен шығады. Облыстық клиникалық аурухана. Сіздің саулығыңыз, біздің жетістігіміз. Қымбатты көрермендер, таныс болыңыздар. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың қонағы Гүлмира Шекербекқызы, Шымкент қаласы бойынша, Түркістан облысы бойынша бас кардиолог. Саламатсыз ба, Гүлмира Шекербекқызы? Саламатсыз ба, Лаура Накиповна. Біз бүгін студия қонағымен жүрек жеткіліксіздігі турасында сұхбат жүргіземіз. Енді сұхбатымыз бастасақ, Гүлмира Шекербекқызы, айтыңызшы, жүрек жеткіліксіздігі диагнозымен Шымкент қаласы бойынша, Түркістан облысы бойынша қанша науқас тұрады? Бұл жалпы қандай ауру? Жүрек жетіспеушілігі диагнозымен негізі бүкіл дүниежүзінде бұл ауру кең тараған. Орташа есеппен қарайтын болсақ, бұрын 4% дейтін еді, қазіргі соңғы статистика бойынша 10%-ға дейін таралған. Ал бізде республика бойынша 162 мың науқастар тіркелген, соның ішінде Шымкент қаласында бізде 6 мыңға жуық науқас, Түркістан облысында 8 мыңнан аса науқас. Және де бұл науқастар неге біз бұл проблеманы бүгін айқынды шығарып отырғанымыз, өйткені осы ауруға шалдыққан науқастардың өкінішке орай өлім жітім санында осы жүрек қан тамыр ауруларының ішінде 60% көлемі осы ауруға, аурудың есесінен көз жұмады. Және де осы жүрек жетіспеушілігіне шалдыққан науқастарда бірінші жыл өлім жітім көрсеткіші 20% болса, 5 жылдан кейін 53%-ға шейін жетеді. Сондықтан да бұл науқастарды біз ерте анықтап, ал ерте анықтағанда осы аурудың бірінші кезеңі дейміз, ол мына қан қысымына шалдыққан науқастар, біздің жүрек ишемиялық ауруына шалдыққан науқастар, одан бөлек қант диабеті бар, семіздік өздерінде масса телесі үлкен кісілер, осы кісілердің барлығында осы жүрек жетіспеушілігінің алғашқы симптомдары болады. Сондықтан да ондай науқастар 10%-ға дейін айтып отырмыз ғой халық арасында. Орташа есеппен егер біз экстраполяция істейтін болсақ, Қазақстан бойынша атап өткен 265 емес, 1 миллион 200 мың науқас есепте тұру керек. Ал бұл науқастар бізде основной код, егер қан қысым болатын болса, екінші кодпен осы жүрек жетіспеушілігі дейміз. Және де осы жүрекке шалдыққан науқастар, ауруына шалдыққан, онкология болсын, туберкулез болсын, басқа барлық аурулардың түбі аурудың кейінгі мынанда терминальный стадиясында осы жүректің жетіспеушілігі қосылып, өкінішке орай бұл науқастар айттық қой 60%-ға жуық өлім жітім көрсеткішінің ішінде осы ауру белсенді орын алып отыр. Оны болдырмау үшін және де осы ауруды алдын ала алу үшін енді тек қана біздің қаламызда емес, бүкіл Қазақстан республикасында бұл скрининг мәселесі, профилактикалық қадағалау дейміз, әр 2 жыл сайын жасы 40-тан бастап 74-ке шейін ерте анықтау, осы науқастарды қант диабеті, ишемиялық жүрек ауруы, қан қысымы көтерілген кезінде және оларды ерте емдеп осы терминальный стадия дейміз ғой, енді соңғы кезеңдерге шейін жеткізбеу. Основной диагноз қоюда бізде мынау жүректің жиырылу қабілеті дейміз, немесе фракция выбросы. Сол классификация бойынша ол 3 деңгейден тұрады, 3 кезеңнен тұрады. Фенотиптер бойынша. Бүгінгі біздің осы конференциядағы атап өткен мәселеміз бұл жүректің жетіспеушілігі фракциясы 35-тен төмен науқастар. Стадия D дейміз, өйткені бұл терминальный стадия, и осы стадияға шалдыққан науқастардың жа айтып отырмыз ғой, өлім жітім көрсеткіші 53%-ді құрап отыр. Бізде жылдан жылға осы науқастарға өзіміздің орталығымызда интервенциялық, коронарографиялық, хирургиялық әдістер жүргізіліп жатқан. Ол ашылғалы бері осы 23 жылдың ішінде орталығымызда жылда ангиография, немесе ангиография саласындағы осы науқастарға коронарография жасау, стент жасау, ол былтырғы көрсеткішке қарайтын болсақ 23%-ға, а орта есеппен жылдан жылға 14%-ға өсуде. Сондықтан да шалдыққан науқастарды біз қамтып отырмыз. Ал одан бөлек мына интервенциялық жай айтып отырмыз ғой, имплантация, кардиосимулятор орнату, немесе кардиовертер орнату фракциясы 35-тен төмен науқастарға, ол да бізде белсенді қарқынды жұмыс жасалынуда. Ол жылдан жылға бізге 600-ге жуық науқастар осы оталарды бізден алып өтеді. Бұл эндоваскулярлық аритмия саласында. А одан бөлек ашық жүрекке операциялар, ол да биылдық көрсеткішінің өзінде, егер біз былтырғы жылы 540 операция жасайтын болсақ,
қазіргі осы 9 айдың ішінде операциямыздың деңгейі 497-ге жетті. 500-дің шамасы. Я шынмен де, биыл Шымкент қаласында жалпы медицинада үлкен революциялық тақырып болды. Дәрігерлеріміз алғаш рет жүрек алмастырып, кереметтей ота жасады. Енді сол отаға тоқтасақ жалпы, жүрек алмастыру отасына біздің мүмкіндіктеріміз айтыңызшы. Я өзіңіз атап өткендей, Ларына Қапқазы, 19 жылдан бері біздің орталығымызда ұлттық ғылыми кардиохирургиялық орталықтың қолдауымен бірге талай жұмыстар өзіміздің денсаулық сақтау басқармасы, қала әкімдігі қолдауымен үлкен іс-шаралар жүргізілуде. Және де 19 жылдан бастап біз 21 жылы алғаш имплантация, осы трансплантацияның алдындағы көпір дейміз, жеткізу. Элват қондырғысы, бұл механикалық жүректің сол қарыншасына аппарат қою. Сондай аппараттың 10 науқасына қойылды, ал Азия елдерінің ішінде қарап отырсақ, статистикаға қарай, Қазақстан Республикасы алғаш осы жүрек трансплантациясын Азия елдерінің ішінде істеп жатқан ел болып отырмыз, мақтанышпен айтып отырмыз. Және де бірінші осы жүрек трансплантациясы, жүрек алмастыруы ол 2012 жылы ұлттық ғылыми кардиохирургиялық орталықта Юрий Владимирович Пьяның өзінің бастауымен басталып кетті. Және бүгінгі таңға ол орталықта 90-ға жуық науқасқа істелінді. Біздің осы трансфердің кіру, ол өте үлкен, өзіңіз атап өттіңіз, революциялық жаңалық болып отыр. 5-ші июльде 2023 жылы біздің науқасымызға осы Шымкент қаласының тұрғыны жағдай өте нашар еді. Жүрек жетіспеушілігінің соңғы стадия дейдіміз кезеңіндегі науқасымыз терминальный стадияда түскен. Жарты жылдың ішінде 6 мәрте осы стационарлық емге жүгінді ол кісі. Және де біздегі очередностьта тұрған кісілердің бірі еді. Науқас трансплант донор ретінде Қостанай қаласынан донор келді. Және де комиссия шешіліп, біздің осы Шымкенттің біздің азаматымыздың барлық анализдері сәйкес келгендіктен 5 июль күні Юрий Владимирович Пя, Махаббат Сансыбаевна, біздің бас дәрігеріміз Дархан Жорабекович Сегенбаев бірге бірлесе екі команда осында үлкен ота жасалып, қазіргі күнде осы 3-ші ай болды науқасымыз қаралып, бір қалыпты үйінде өз отасында ары қарай жақсы өмір сүруде. Түсінікті, тамаша. Шынымен де керемет жаңалық, біздің медицинамыз ары қарай да дамиды берсін. Енді айтыңызшы, Гүлмира Шекербекқызы, бізде жалпы жүрек жеткіліксіздігімен есепте тұратын науқастар қандай медициналық көмекке қол жеткізе алады? Ол үшін не істеу керек, қайда бару керек, сол турасында енді пайдалы ақпарат айта кетсек. Енді біздегі науқастарымыздың көбісі елімізде осы 19 жылдан бастап жүрек жетіспеушілік кезінде жол қарты. Егер бізде бұрын инфаркт кезіндегі интеграциялық әдіспен емдеу әдісінің картасы болатын болса, 19 жылдан бастап бүгінгі күнге дейін бізде осы жүрек жетіспеушілігіне арналған үлкен жол карта бар. Сол жол картаның ішінде атап өткенде ерте пациенттерді анықтау, скрининг жасау, ерте поликлиника емхана деңгейлерінде тегін дәрі-дәрмектермен қамтамасыз ету ол науқастарды. Және де ары қарай мынау өршінген жағдайында стадия С, Д дейміз мына классификация бойынша ондай науқастарды, фракция выбросы төмендеген науқастарды дер кезінде консультацияға жіберіп тұруға. Біздің өзіміздің орталығымызда былтырдан бастап бізде 3 офис ашылды. ХСН кабинеті және де ХСН координаторы ретінде Айнаш Қамбарбекінде деген білікті маманымыз жұмыс істеуде. Ол шетелде, осы ғылыми орталықта, Ресейде оқып келіп, жақсы науқастарды іріктеп, ем шараны жасатып жатыр. Және одан бөлек, осы біз апрель айында қала деңгейінде тағы 14 бөлік офис ашылды. Ол барлық мемлекеттік емханаларда және де 3 жекеменшілік емханада, сонымен қала бойынша бізде 17 ХСН кабинеті бар. Оған жауапкершілік кардиолог мамандары. Ал Гүлмира Шекербекқызы, рахмет. Енді конференцияны, бүгінгі болатын конференцияны қорытындылай кетсек, не айтамыз, жалпы алмасамыз, тәжірибе алмасамыз, не береді конференция? Бүгінгі конференциямыз бізде халықаралық, бүгінгі өзіміздің тек қана осы орталығымыздың жетістіктері емес, одан бөлек Астана қаласындағы осы қатты таралып отырған ауруды айтып отырмыз, осы жүрек жетіспеушілігі, соның актуалды статистикасы, эпидемиологиясы қандай, дүниежүзінде қандай шаралар қаралып жатыр.
бізде алдымызда қандай мына айтып отырмыз, бекітілген дорожный картамыз бар. Сол жақтағы іс-шаралар қалай жүргізіліп жатыр, соған бүгін тоқтап өтеміз. Одан бөлек екінші жағдай осы қала республика бойынша ұлттық ғылыми кардиохирург орталықтан бөлек екінші біздің қаламызда істелінді және бізден кейін институт кардиологияда істелінді. Сөйтіп бізде Қазақстан бойынша үш қала осы жүрек трансплантациясына қол жеткізді. Бізден бөлек бүгін ұлттық ғылыми кардиохирург орталығы өздерінің жетістіктерін айтып, бізге орташа бірге сұхбаттасамыз. Одан бөлек институт кардиологиядан келген докладчиктер, спикерлеріміз бар. Одан бөлек біз бүгінгі сұхбатымызға трансплантацияны алған, элват аппараттарын алған науқастарды шақырып отырмыз. Олар өзінің көңіл күйін айтады, қалай мынау жағдайын өзгерген, қалай дәрі-дәрмектерді ары қарай алып жатқан, сөйтіп олармен бүгін сұхбаттасамыз. Және екінші бөлігінің ішінде біздегі мынау УЗИ дәрігерлерге, мынау бүгінгі емханадан келген кардиологтарға алгоритмдерді, жаңа шыққан биылға осы жүрек жетіспеушілігінің әдістемелік рекомендациялары бір жылдың ішінде үш мәрте өзгерді. Ол өйткені айтып отырмыз ғой, мына проблема актуалды проблема. Егер жылда, 5 жылда бір рет өзгеретін болса, осы соңғы бір жылдың ішінде үш әдістеме жылдан жылға 2-3 ай сайын өзгеріп келатыр. Және де ол дәрілердің барлығы көбінесе тегін осы науқастарға бізде поликлиника деңгейінде беріледі. Және де ары қарай біз ол науқастарды іріктеп, өзімізге осындай механикалық қондырғы керек кезіндегі науқастарды өзімізде қажеттілік кезінде Астанаға жіберетіндей осындай науқастар іріктеу мәселесін бүгін көтеріп өтеміз деп сенемін. Гүлмира Шекербекқызы, рахмет айтамыз. Шынымен де бүгінгі жалпы конференция тәжірибе алмасу шаралары біздің дәрігерлер үшін, жалпы медицина мамандары үшін жемісті болсын дейміз. Біз білеміз, бәріміз Шымкент қаласындағы жүрек орталығы ол жалпы қалада емес, Түркістан облысында ғана емес, республика бойынша жетекші орталықтардың бірі. Сіздердің жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Жалпы жүрек ауруына шалдыққан науқастардың барлығы ертерек сауығып кетсін, халықтың игілігіне, рахметіне бөлене беріңіздер. Рахмет сіздерге. Рахмет, Лаурана Капқызы, ауырмаңыздар. Қымбатты көрермендер, сұхбатымыз осымен тәмам. Алда медицина жаңалықтары. Еліміздің үздік кардиологтары мен кардиохирургтары Шымкентте бас қосты. Халықаралық конференцияға қатысып жатқан дәрігерлер жүрек жетіспеушілігін емдеу бойынша тәжірибе алмасуда. Қаламызға Юрий Владимирович Пя келіп, оқысының командасымен мынау Өзбекстан, Қырғызстаннан әріптестер келіп, қазір үлкен бір конференция, жаңа форум өтіп жатыр. Бұл форумның өтуі, өздеріңіз білесіздер, көп біздің денсаулығымыз мынау жүрекке байланысты. Жүректің созылмалы ауруларына байланысты. Сондықтан осы мәселені қарайтын мақсатты бүгін конференция өтіп отыр. Енді бұл конференцияда бірнеше талқылаулар болады, бастамалар болады. Оның өзі Юрий Владимировичтің өзі айтып отқан офлайн қатысып отыр, онлайн қатысатын, енді үш жерде қатысып отқандар. Сол бұл конференцияның өте бір үлкен нәтижесі деп ойлаймыз. Нәтижесі болады, ол оңтүстік өңірдің мынау жүрек ауруларына байланысты жасалатын мынау біздің қызметті ары қарай дамыту. Оңтүстік дегенде біз осы Шымкентті аламыз, Түркістан облысын аламыз, мынау Жамбыл облысын аламыз, әрине қасымызда жатқан шетелдік Өзбекстан. Енді біз айта кететін болсақ, білесіздер, біздің Қазақстанда өте мынау дамып келе жатқан осы кардиохирургия дейміз, кардиоинтервенция дейміз, кардиология дейміз. Осыған байланысты қазіргі уақытта, мысалға, Астанада, Астана қаласы, ұлттық орталықтар жасалып жатқан оталар көпшілігі деп айтайық, бізде жасалып жатыр. Оның бір дәлелдері осы уақытқа бізде жақын осы 5-ші шілдеде жаңағы Пя Юрий Владимировичтің қатысуымен біздің орталықтың мамандарымен бірге мынау жүрек трансплантациясы жасалды. Бұл жүрек трансплантациясы сол орталықтан кейін екінші осы Шымкент қаласында. Онымен біз мақтануымызға болады. Бұл мұндай трансплантация мынау орталық Азияда әлі жасалған жоқ, осы Қазақстаннан басқа. Әрине біз жаңа айтып кететініміздей, созылмалы жүрекке байланысты қазіргі мақсатты осы мәселеге байланысты қазіргі уақытта біздің осы орталықта 10 мынау айтамыз ғой, жүректі ауыстырып жүректі көмектесіп тұратын
левый желудочный аппарат дейді енді, ұлват деген операциямыз бар, өзі ұлват деп аталады қысқаша. Сол операцияны бізде 10 рет жасалып қойды. Қазір осы 2 жылдың арасында осыны біз мақтанышпен айтуымызға болады. Оны біздің арамызда Дархан Жорабекович деген әріптесіміз бар, жақында естіп жатқан шығарсыздар. Ол кісіге құрмет ордені берілді. Арамызда жаңа Бекбосынов Махаббат Санзбайына отыр. Парасат орденімен. Өткені осы денсаулық сақтау саласының мамандарының еңбектері еленіп отыр. Осындай жетістіктер, осы конференцияның нәтижесі біздің қала тұрғындарына осы денсаулығын көтеруге, мынау айтып отырмыз ғой, өлім-жітімді азайтуға, мүгедектікті азайтуға әкеледі деп сенеміз. Жалпы конференция барысында теориялық практикамен қатар дәрігерлер жоғары мамандандырылған ноталарды жасау бойынша біліктіліктерін арттырады. Күрделі операцияны жасау үшін Астанадан Юрий Пия бастаған бір топ білікті дәрігерлер келген. Медицина мамандары қаладағы емдеу орталығында жасанды жүрек қондырғысын орнату бойынша ота жасайды. Шымкент және Түркістан облысы халық көп шоғырланған өңір. Мұнда жүрек жеткіліксіздігімен есепте тұратын науқастарда көп. Сондықтан кардиология саласын дамытуда мұнда көптеген тірліктер жасау керек. Бастысы біз Шымқаладағы жүрек орталығында жүрек алмастыру отасын жасап, трансплантация жасауға болатын көрсетіп бердік. Шымкент Астанадан кейін жүрек алмастыру отасын жасаған екінші қала. Тәжірибе алмасу мақсатында өткізіліп жатқан шара 2 күнге жалғаспақ. Конференция қорытындысы бойынша Орталық Азияда созылмалы жүрек жеткіліксіздігі бағдарламасын дамыту мәселелері бойынша шаралар іске асады дейді мамандар. Лаура Нахыпқызы, Талғат Әбдінәбиев, Сергей Константинов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі. Шымкентте дәрігерлер 16 жастағы жасөспірімді аман алып қалды. Жастайынан спортпен тұрақты түрде айналысып жүрген оның бұған дейін денсаулығына қатысты ешқандай шағымы болмаған көрінеді. Анасының сөзінше, дәл сол күні қан қысымы қайта-қайта көтерілген жасөспірім қатты ентікпе, жүрек соғысының жиілеуі, дем жетіспеушілігіне шағымданған. Науқас бірден қалалық клиникалық балалар ауруханасын қабылдау бөліміне жеткізілген. Дәрігерлер пациенттің жағдайы бойынша консилиум жасап, жедел түрде ангехирургия бөлімшесіне жатқызды. Диагностикалық зерттеулер барысында пациентте туа бітті пайда болған артериалды ашық өзек, яғни жүрегінде тесік бар анықталған. Медицина мамандары жасөспірімге жабық әдіспен ота жасап, жүрегіне окклюдер аппаратын орнатып берді. Балам істі, екі аптаның ішінде 17-сі күні білдік қой, жүрегінде ақау бар екен, рожденный порог сердца екен, тесігі бар екен. 17-сі күні білдік диагностикада, содан жедел түрде осы жерге келдік. Осы Олжас Панабаевичті врачтар өзі келіп тексерді, сол кезде айтты, операция жасау керек деді. Жедел түрде жасалды, жақсы енді. 16 жастағы ұл балаға ота жабық әдіспен жасалды. Операция жасаған ангехирургия бөлімшесін меңгеруші Олжас Шынтасовтың айтуынша, мұндай ерекше ота бұрын-соңды қалалық клиникалық балалар ауруханасында жасалмаған. Операция 25 минутқа созылды. Біз сан артериясынан кіріп, үлкен аорта тамыр бар, соған контраст жібереміз, ақауды анықтадық. Сөйтіп сол жерге окклюдер қойдық. Окклюдер дегеніміз зонтик. Сол жерде жауып кетті протокты. Операция жасау үшін барлық мүмкіндіктеріміз бар. Барлық жағдай жасалған, мамандарымыздың барлығы да жеткілікті. Айта кетейік, жүректегі артериалды өзек тумасынан пайда болады. Өкпемен тыныс ала бастаған соң артериалды өзек тоқтап, жабылып қалу қаупі басым. Ал Шымкенттегі балалар ауруханасында жасалған отада дәрігерлер науқастың жүрегіндегі сырқатқа дер кезінде ота жасап, ажалдан арашалап қалды деуге толық негіз бар. Мамандардың сөзінше, қазір пациенттің жағдайы жақсы. Қаладағы диагностикалық орталықта қан талдауларын жасайтын жаңа аппарат іске қосылды. Халықаралық стандарт жүйесі бойынша жұмыс істейтін зертханада 350-ден астам талдау түрлері жасалады. Орталықтың ерекшелігі сол, мұнда сирек кездесетін және күрделі дерт түрлерін анықтау бойынша тест сынамасы жасалады. Біздің ерекшелігіміз екі лабораториядан, біз барлық инфекция түрін істейміз, барлық гепатит түрін істейміз и жаңағы, в том числе ковид редкий болғанда, например, пробин-пи деген анализіміз бар. Ол это ранний маркер сердечной недостаточности. Например, қала бойынша ол анализді біз жасаймыз, бізге централизованно барлық организациядан келеді и біз ол анализді тегін жаңағы ГБМП и УСМС бойынша істеп береміз.
Медициналық ұйым қаладағы консультативті диагностикалық қызмет көрсететін мемлекеттік бірегей орталық. Мұнда зертханалық тексерулер медициналық сақтандыру аясында қала тұрғындары үшін тегін жүргізіледі. Бұл үшін пациентке жергілікті емханасынан жолдама қажет. Бізге күнделікті келетін анализдер, яғни биохимия, гормондар, чутоветкалар сынды анализдер келеді. Күнделікті аппаратта салып, мына аппарат және мына аппарат екеуі. Айта кетейік, Шымкенттегі денсаулық сақтау басқармасына қарасты диагностикалық орталықтың зертханасы елімізде үздіктерінің қатарынан көрінді. Мекеме биыл 42 айында Астана қаласында өткен республикалық форумда үздік зертхана номинациясы бойынша марапатталды. Түркістан облысы клиникалық ауруханасы өңір халқына жоғары сапалы мамандар көмек беретін бірегей медициналық орталық. Нейрохирургия бөлімшесінде жүйке тамырларының орталық және шеткі жүйесі сыр берген азаматтарға, дегенерациялық дерттерге, омыртқа жарақаттарына жоғары дәрежелі дәрігерлер отаның барлық түрін жасайды. Ортопедиялық бөлімшесінде сүйек және буындарға заманауи технологиялар негізінде ота жасалады. Тізе және жамбас буындарына эндопротездерді, өзге де күрделі оталарды жоғары дәрежелі мамандар жасайды. Біздің басты құндылығымыз пациентке сапалы қызмет ету, жоғары жауапкершілікпен бірге жұмыс істеу.